Hello students, Excel grade 6, page 65 and 66. 6-шы сыныпқа арналған Excel кітабының 65-66 беттерін өтетін боламыз. Module 6, 6-шы модуль басталады. Travel and holidays. Exercise 1, бірінші жаттығу. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. What are these words, phrases in your language? Мына сөздер мен тіркестер қазақ тіліне қалай аударылады? Sunbase. Күнге қыздырыну. Take photographs, суретке түсіру. Send postcards, ашық хаттар жіберу. Swim in the sea, теңізге суға түсу. Buy souvenirs, естеліктер сатып алу. Sit by the pool, бассейннің жанында отыру. Stay at a hotel in a tent, отельге тоқтау немесе палаткаде болу. Go sightseeing, әдемі жерлерді тамашалау. Visit museums, мұражайларға бару. Go to the beach, жағажайға бару. Go skiing, eat local dishes, жергілікті тамақтарды жеу. Relax, демалу. Play in the snow, қарда ойнау. Enjoy nature, табиғатты тамашалау. Exercise 2, екінші жаттығу. Which of the following do you like doing while on holiday? Tell your partner. Аталған әрекеттердің қайсысын демалыста жасағанды жақсы көресің? Соны досыңа айтып бер. I like beach holidays. I usually go to the beach, sunbathe and swim in the sea деп жазған екен мысалда. I like walking holidays. I prefer enjoying nature and taking photographs. Next page, page 66. Келесі 66-шы бетке өтеміз. Exercise 1, бірінші жаттығу. What do you know about London? Лондон туралы не білесің? Look at the text and read the subheadings. Мәтінге қара және тақырыпшаларды оқы. Мәтіннің ішкі тақырыпшаларын оқы. Sightseeing and attractions, shopping, eating, getting around, accommodation деген екен. Think of 5 questions about it. Ол туралы 5 сұрақ ойла. Read the text and see if you can answer your questions. Кейінірек мәтінді оқып, сұрақтарыңа жауап ала аласың ба дейді. 5 сұрақ жазайық. How many shops are there in London? Лондонда қанша дүкен бар? What are the famous landmarks in London? Лондондағы танымал ғимараттар қандай? How many nationalities does London have? Лондонда қанша ұлт өкілдері бар? What food you must try in London? Лондонда қай тағам түрлерін татып көруің керек? Where did England's kings and queens live? Англияның патшалары мен патшайымдары қайда тұрды? Мұнда сіздерге Destination London United Kingdom деген мәтін берілген, сол мәтінді өздеріңіз оқып аударатын боласыздар. Ал қазір екінші жаттығуды орындаймыз. Бұл жерде дұрыс сөзді табу қажет. 1. See, 2. Most, 3. Busiest, 4. On, 5. Every, 6. There, 7. For, 8. Have. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Listen to and read the text. Мәтінді тыңда және оқы. What is the writer's purpose? To give information, to entertain readers, to narrate a personal experience. Suggest other headings for each paragraph. Автордың негізгі мақсаты не? Ақпарат беру ме, әлде оқырмандардың көңілін көтеру ме, немесе өзінің жеке басының тәжірибесі туралы айтып беру ме? Және мына тақырыпшаларға басқа да синонимдерін қою керек, оларға басқа да атау беру керек. Жазушының негізгі мақсаты ол ақпарат беру. The writer's purpose to give information. Енді келесі сұраққа жауап береміз. Мәтіннің ішкі тақырыпшаларына басқа да атаулар беретін боламыз. Sights and attractions біз symbols of London деп ауыстырсақ болады. Shopping, malls деуге де болады. Eating, trying every country's food. Getting around, transport. Accommodation, lodging деп алмастырсақ та болады. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Видео ұнаған болса лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye.